Жақсы, бұлар азғантай болса, елдің бәрі Шаншарды көрмей ма? Шаншар қайда? Шаншарда, міне, бар екен. Бұның 2 миллион, 2 миллион 700 мыңы тука мына жақта жүр екен, Шаншардың ішінде. Онымен Шаншардың ішінде болған контенті хит болған болу керек. Сұламаймен Жүсіп те, ағамыз да, бәрі де осы жерде екен. 3 күн бұрын салған, 3 күн бұрын салған, жаңа жылдың алдында салған контенттері тұр екен. Бұл Шаншар қанша тапты екен, көрейік. Шаншардың 882 мың жазылушысы бар екен, бұйырса, миллионға жақындап келе жатқан, 17 миллион просмотры бар екен. Біздің шоуларға бұл бәрін жыртқанның өзінде қосылмайды екен, себебі мемлекеті енді бұлар Техастікі ғой. Техас қайда? АҚШ-та. Так, мына US деген АҚШ дегенді білдіреді. АҚШ долларымен биыл, 2022 жылы 815 мың доллар пайда тапқан екен бұл арна. Яғни осы тапқан пайдасымен де шоулардың ішіне кіруге мүмкіншілігі болған, бірақ Техас АҚШ-тың құрамында болған үшін біздің шоуларға кірмеген. Келесі жолдары ондайларды да қарайтын боламыз. Бұйырса, әлі де кездесеміз деген ойдамыз.